Қарағанды облысының Қарқаралы қаласына су тарту жұмыстары басталды. Құрылыс 2023 жылы аяқталуы тиіс. Сол кезде ел мекенге тәулігіне 4000 текше метр су беруге мүмкіндік болады. Бұл тұрғындарды қысы жазы тіршілік нәрімен қамтамасыз етуге жеткілікті. Жоба бойынша 3 сорғы станциясы, сыйымдылығы 2000 текше метр болатын 3 бірдей су қоймасы салынып, 38 шақырым құбыр тартылуы тиіс. Бұл мақсатқа шамамен 2 миллиард 400 миллион теңге қажет. Ал қазір Қарқаралыда ауыз су тапшы. Орталық су торабы 9000 тұрғыны бар шаһарды толық қамтамасыз ете алмай отыр. Себебі жерасты суының қоры тым аз. 38 шақырым су құбырының 19 шақырымы қазылып, 12 шақырымына пластмасса пластикалық трубалар орнатылды. Биыл жыл жоспар бойынша біз 38 шақырымның бәріне трубаларды орнатамыз. Келесі жылы қалған сомаларды бюджет тарапынан берілген жағдайда келесі жыл тапсыруға жоспарлап отырмыз. Бүгінгі жұмыс кестеге сай жүргізілуде.